Karşınızdan Kırgızistan, Bişkek kalası, Kanıbek, Şanık ve Kolu. Kanımlar ve mırsalar bana karşılasa, Karşınızdan Pavladar, Kazakistan, Fanil, Nohay, Rafika. Жеңіл салмақ дәрежесінде 3 раунд. Ханымдар мен мырзалар, қос жауынгерді таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ендеше алдарыңызда алаңның көкбұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 11 жеңіс, 7 жеңіліс. Оның бойы 178 сантиметр, салмағы 70-300. Бішкек қаласы Қырғызстан, қарсы алыңыздар Қаныбек Жаныпекұлы. Ендеше оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгер. Кәсіпқой рекордында 19 жеңіс, 5 жеңіліс. Оның бойы 176 сантиметр, салмағы 70-300. Павлодар, Қазақстан, қарсы алыңыздар Фанил Ноғай Рафика. Рефери Манап Кабдиев. Orta ережен сақтаймыз, ереже бойынша 3 раунд 5 минуттан. Сәттілік. Ардақ жан күйерлер осылайша жалпы дүйім жұрт болып асыға күткен айқастың бірі басталуға жақын. Бірінші раунд көкбұрышта Қаныбек Жәнібекұлы Каспудингиде 18 айқас өткізіп 11-де жеңіске жеткен. Оның қарсыласы Қазақстанды бетке ұстар жауынгердің бірі, 19 жеңістің авторы Фанил Рафиков. Ноғай лақабатымен танымал осы Найза FC Лигасының бетке ұстар азаматтарының бірі, Дартим командасының өкілі. Айқас басталды және Фанилдің қауіпті шабуылы жаңа. Және Жәнібек Қаныбек Жәнібекұлы бірден жауап қатты да соққысы дөктейді. Иә, соққысы дөктісі де қазір енді Фанил аяққа тұрып үлгерді. Өте жақсы сауат қорғанып қарсыласының қолын байлауға кірісті барынша. Фанилге асықпау керек. Асықтан көрсетпеу керек бұл жақта. Асықтан көрсетпеу керек. Асықпай сабырлы жұмыс істеу керек. Өйткені бұл жекпе-жектің айласындағы жалпы талқылау, қызу пікірталас өте көп, өте қызу деңгейде жүзеге асқан еді. Естеріңізге сала кетсек, бұл 70 келі салмақ дәрежесіндегі жекпе-жек. Қазір Қаныбек Жәнібекұлының бақылауында өтіп жатыр айқастың барысы. Дегенмен Фанил Рафиков еш қиындықсыз қорғанып, қазірінде аяққа тұрып кетуге тырысады. Ұмтылысы түсінікті. Және отызда осында өткір әрі ауыр соққыларға жол бермеу керек барынша. Фанил Рафиковтың жылдамдығын жанкүйер жұрт жақсы біледі. Кез келген тұста көзілеспес жылдамдықпен қарсыласының қорғанысынан саңылауды бір ұрымтал сәтте ұрып құлатуы бек мүмкін жігіттің бірі. Ал Қаныбек Жәнібекұлы осал жаңғақ емес. Нағыз тіс қаққан, ысылған сондай қасқыр мінезді жігіттің бірі деуге болады. Сондықтан бұл жекпе-жек осымен де қызықты. Фанилдің аяғына ұмтылысы қарсыласының, бірақ қырғыз файтер оған мүмкіндік берген жоқ. Дізен үстіне қосып көрді Жәнібекұлы. Рафиков қазір ширақ қимылдауға кірісті.
Жаңа қандай қателік жасады Рафиков? Фанил кішкене асығып кеткен сияқты болды менің көрінше. Бірақ қазір өз-өзіне келді. Сол соққыдан кейін өз-өзін жиналды. Енді қазір жұмыс жалпы екеуі де жұмыс жасап отыр, бірақ қазір бірінші раундтың соңына дейін әрбір өзінің несін дайындаған тәсілдерін дайындайды, көрсетеді деген ойдамыз. Енді кішкене айтқан кезде мынақты физикалық тұрғыда және Жәнібек кішкене басым секілді көрініп тұр маған. Енді қазір жекпе-жек көрсетеді не дегенмен. Дене тұрғысына қарасаңыз, иә, расымен де қырғыз жауынгердің бір Фанилден физикалық тұрғыда мығымырақ көрінуі мүмкін, бірақ естеріңізге сала кетсек, Ардақ жанкүйері, бұл алдамшы көрініс болуы да бек мүмкін. Өйткені Фанил Рафиков бұған дейінгі баспасөз мәслихатында айтқан болатын, біз бірімізге бірнеше пікірді айттық, қызу пікірталас болды. Енді жекпе-жектің тағдыры бас аяғы 15 минуттың ішінде шешіледі деген еді. Жүріп өтіп тамаша, қазір мүмкіндік төпелеу ұра жөнелген Фанил Рафиков. Осындай бір орынтал сәтте қарсыласын қапы қалдыруға тырысты және қазір жақсы мүмкіндік туып тұр, қылқындыруға сіз жүзеге асыруда. Және мына тұста ешқандай бір шара қалдырмау қажет секілді Жәнібекұлы үшін. Өте тамаша сытылып шығып кетті. Сытылып шығып кетті, бірақ бұл жерде Жәнібекұлы шындығында тәжірибелі жауынгер екендігін байқатты. Агрессияға толы сондай бір айқас тамашалап отырмыз. Ардақ жанкүйерлер, екі азамат бір бірін сегіз бұрыштан уақыт біткенде тек біреуіміз аяқпен шығамыз дегендей принциппен Фанилге қабайлау керек шыққан секілді, иә, мойнын беріп қою мүмкін, иә, қолын ауырту тәсіліне алып кетсе қиын болады. Өте жақсы, жанкүйерлердің қолдауы керемет. Алматы аренада бүгін қиқу салып қазақстандық жауынгердің шашпауын көтеріп демеу жасап отырған, бұл жауапкершілікті Фанил де жақсы түсінеді. Раундтың соңында басымдық Фанилдің еншісіне байланғандай. Жекпе-жек өте қызықты, көзді ашып жұмғанша бірінші раундта бітіп қалыпты міне. Айқастың барысында екі жауынгер қатты асыққандай еді, бірақ одан кейін жанкүйерлер, екінші кезең басталуға жақын. Алматы аренаны керемет атмосфераға бөле отырған жанкүйерлердің қиқулаған қолдауы екі жауынгерді де қанаттандырады. Және бұл ерекше әрі үлкен жауапкершілік. Осындай атмосферада тартысты айқас көрсетіп, елдің сүйіспеншілігіне ие болуға екі спортшы да мүдделі. Жекпе-жектің қарқыны қазір сәл саябырсығандай көрінеді. Фанил бірінші нөмірмен жұмыс істеуге кірісті. Дізені жақсы пайдаланып жатыр қазір Фанил. Өзінің мықты жағын жақсы пайдаланып жатыр Фанил. Діземен де, шынтақпен де, жалпы әр сала жұмыс істей алатын жігіт, спортшы. Қазір өте міне жаңағы клинчта жұмыс істеп жатыр, бірақ бояқтың ішіне абайлау керек. Міне өте тамаша қарымта әдіспен бірден
Қарсыласының үстінен бірақ шыға келді Панир Рафиков. Қандай әдемі орындау болды. Осымен асықпай осы жерде жекпе-жекті аяғына дейін жеткізуге болады. Я осы басымдықты әрі қарай дамыту, өрістету өте жақсы. Панилдің қолынан толқан келеді. Қазір шынтақпен өте тамаша жұмыс істеуде. Ауыр-ауыр соққылар қарсыласының қабағын жарып, я болмаса қарқынын бір басып өте қауіпті Жәнібекұлы үшін. Ал Рафиков үшін бұл соққылар тиімді әрі жемісті. Тоқтатуға жақын. Шындығында айтарға сөзім жоқ ардақ жанкүйерлер. Ақтағанда рефери қарар бақылауда және жекпе-жек аяқталды. Ардақ жанкүйерлер Панир Рафиков кәсіпқой деңгейдегі 20-шы жеңісіне қол жеткізді. Құттықтаймыз. Техникалық нокаут екінші раунд. Панир Нугай Рафиков. Жақсы жекпе-жек көрсетіп, және шоу элементтерінде жақсы көрсете білуде. Молодец. Қырғыз жауынгері қандай бір қателік жіберді? Қырғыз жауынгері кішене шаршақ қалған секілді. Екінші раундтың басынан бастағанда артқа қарай көңіліп, Рафиктің дайындығы өте жоғары деңгейде болған көрініп тұр. Осы тұста атай кетуіміз керек. Жаңағы Жәнібек Қаныбекұлының шабуына, яғни құлатуға тырысқан сәтінде Панир Рафиков керемет қарымта әдісті пайдаланып бірден қарсыласының үстінен бірақ шықты. Бұл тамаша орындау сол осы жалпы техникалық нокауттың алғышарты болды. Мына жанкүйерлерімізде мына қолдау, жанкүйерлердің қолдауы мына жерде үлкен кәдімгідей рухани күш беріп Рафик Панилге осы жеңіс. Жанкүйерлердің де жеңісі 100%. Сөзсіз осы жекпе-жектің басы қасында қолдау білдіріп әлеуметтік желіде және осы айқас басталады болады ау деген сәттен бастап тамаша қолдау жасаған жанкүйерлерге мың алғыс. Бұл жекпе-жекті рефери Кабдиев екінші раундтың бірінші минутымен 55-ші секундында тоқтатты. Техникалық нокаутпен жеңіске жеткен Фанил